Кеше 1 мамыр күні Өзбекстан Республикасының Сырдария облысындағы Сардоба су қоймасында дамбасы бұзылып, мына ЦГК дейтін канал бар бізде, Центральный голодный сербский канал, соған 300 миллиондай су келіп құйылды. Соның кесірінен бізде Мақтарал ауданында жергілікті деңгейдегі төтенше жағдай қалыптасты. Қазір ғана мен Өзбекстан Республикасының су шаруашылық министрі Хамраев мырзамен хабарластым. Ол кісінің ресми мәлімдемесіне сәйкес, қазір су қоймадан шығу тоқтатылды. Бірақ кеше бұл каналдың мүмкіншілігі, проектный мощности 120 куб секундына, соған 180 куб секундына түнімен су ақты. Соның кесірінен түнімен біздің тиісті службалар 4 елді мекеннен 5400 адамды эвакуацияға мәжбүр болды. Ол кісілердің біразы өздерінің көліктері мен туған туыстарына жайғастырылды. Қалғандары мынау Атакен елді мекенде мектептерге жайғастырылып жатыр. Оларға тиісті медициналық қызмет, жаңағы азық-түлік, жаңағы барлық тиісті керек былтырғы арыстың тәжірибесіне сәйкес барлық керек заттармен қамтамасыз етілетін болады. Қазір енді жаңағы Өзбекстан министрінің ресми мәлімдемесіне байланысты, біз қазір бұл су басқан өңірдің бәрін қайтадан аралап тексеріп шығамыз. Егер де су тағы басу қауіптері болмайтын жағдайда, ендігі кезде бұл елді мекендегі жаңа қалған үйлердің бәрін полицияның күшімен бәрін охранаға аламыз. Сөйтіп мүлігін, малын бәрін, малдың бәрі жалпы көпшілігі шықты. Адамдар түгел шықты, ешқандай бұл жерде шығын жоқ, малдан да адамдан да. Енді соның бәрін жаңағы күзетке алатын боламыз. Ал егер де судың деңгейі әлі де келетін болса, соны байқайтын болсақ, тағы да 4 елді мекенді эвакуацияға біз дайындаймыз. Ол Нұрлы жол елді мекені, Фирдауси елді мекені, Жантақсай елді мекені және Жайлыбаев елді мекені. Бұл әр елді мекенде бізде мынау бұл төтенше жағдайды қалыптастыру, жаңағы тұрақтандыру үшін жақын арада орналасқан аудандардың күштері қазір жұмылдырылды. Айталық, Нұрлы жол елді мекеніне Шардара ауданында әкімдігі басқарып, төтенше жағдай күштері, полиция, басқа да службалармен бірге сол жерде қазір жұмыс істейтін болады. Фирдаусиді келес ауданы, Жантақсайда келес ауданы, Жайлыбаевта Сарыағаш ауданы барып жұмыс істеп жатыр. Сондықтан мен айтатыным тұрғындарға, қазір дүрлігіп жаңа паника жасап, кез келген көлікке мініп жолға шығудың қажеті жоқ. Бәрі ұйымдасқан түрде, бәрі жаңағы реттеледі, қалпына келеді. Бізде үлкен тәжірибе бар, арыста сол тәжірибе бойынша қызмет жұмыс істеп жатырмыз қазір, алгоритм бойынша. Сондықтан бұл төтенше жағдай жергілікті масштабтағы төтенше жағдай. Бұл жерде бізді бұл төтенше жағдайды игеруге облыстың түгел жаңағы мүмкіншілігі бар, толық мүмкіншілігі бар. Сондықтан мен ойлаймын, жаңағы біздің жаңағы жіберіп жатқан азаматтарымыз, ауданның әкімдері солардың қасына жұмылып, жаңағы тиісті шараларды жасау керек деп ойлаймын.